Сәлем бәріне, бұл мен, Али. Біз, короче, 35-бөлім, мынау менің серверім. Короче, достар, короче, мен өзім жалғыз үйді бірдеңелерді қоям ба? Или, достар, не знаю, қазір үйлерді бірдеңе қоямын. И біз қазір көреміз. Так, қараңдар, мынау бұндай қала, бүкіл үйді толтыру керек. Ну, бүкіл емес. Қараңдар, біз көп болып қойдық, кішкене көп тұр, достар. Сол себепті қазір мен бара жатырмын. Все, достар, міне, базама жеттік. Блин, почему мына жерде текст дей береді, текст дей береді? Уже задолбал. Вот просто жазамыз антикводы. Ладно, попозже жазайық. А пока что Жантастың Жигулисі жасылға айналып кетті. Жантастың ұшатын машинасы аққа. Е? Алистан 21 К. Что, достар? Кім? А чё мені біреу қайталап жатыр, достар? Так. Не понял. О, менің скині сияқты. Что? Не? Қалай? Достар, тағы сондай Алистан 21 К деген бар сияқты. Қайда ол? Жоқ. Блин, достар. Бірақ та менің ана К әріпі үлкен, а мынада кіші. Что, қайда ол? Ой, нигін көрдім жаңа оның. Ё-моё, кто мені? Так, Жантас. А, ұшып кетті. Ладно, понятно. Короче, қазір. Так, ладно. А! Эй, Жан! Сен кімсің? Сен кімсің? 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 Сен де Алисің ба? Е, только атпашы, атпашы, только атпашы. Мен ғой Залимін. Только тиіспеші, ей, сен. Так, үйге кір, бірақ тиіспе ештеңе. Жай қара. Сен, достар, я что-то түсінбедім ба? Почему мына жерде тағы Алиста 21 К? Я не істеп? Тағы Алиста 21 К? Вы что? Қалай тағы Алиста 21? Ладно, достар. Короче, қайда кетті анау? Тағы Али. Мынау қайда кетіп қалды мынау? Менен қайталайтын біреулер. Алиста 21 К. Йо, ей, не істеп жатырсың сен? Түк те білдірме. Ай, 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 ай. Вроде бы ол ештеңе жемеген сияқты. Ал не істейміз? Сен неге менен қайталадың? А? Неге қайталадың? Сен менен сені мен, а, сен мені танисың ба? Қалай танисың? А, сен мені видеомда. Ютубе. А, сосын сен менен қайталадың ба? А, понятно. Ну, бүкілі білген жақсы, конечно, но но вообще қайталады. Ана тағы бар Алиста 21. Ну, дәл менің атымда сияқты, бірақ екеуі де түсінбеді. Ладно, же ғой бірдеңе. Же. Только атпашы, только атпашы. Атпашы. А то менде лазерная винтовка бар, сол себепті атпа. Ондай, а, сенде де бар ма? Ух ты, достар, мынау Алиста 21 что-то мені ұрлап жатыр. Ладно, үш. Али екі. Жаңа тағы бір Алистан 21 К болды. Ой, я застрял. А, все. Жарайды, жүре бер, бірақ білдірмейтін шығар, достар. Анда тағы бір Алистан 21 бар, 21 К бар сияқты. Блин, ол қандай екен? Қазір біз көреміз. Ладно, достар, короче, а, ва, міне. Хей, сәлем! Мен сені танимын. Ух ты, сен не, менің даусыма ұқсайсың ба? Иә, мен сені танимын, видеоларыңды көргенмін. Лайк бастым и қызыл батырма бастым. Ух ты, сен менің дәл маған ұқсайсың. Так, иә, ұқсайды да дәл маған. Ау, сен бастың ба қызыл батырма? Иә, мен, конечно же, бүкілін бастым. А, түсіндім, достар. Ой, тағы! Ей, а сен? Ей, а сен қандай? Сен дауысың что-то басқаша. Айтшы бірдеңе. Сен айт. Иә. Сенің дауысың өзгеріп кеткен ба? Иә. Я хочу сен сияқты айтуға. Біз, е, сен қалай айтасың, біз солай айтамыз. Нифига себе. Иә, біз сенің дауысыңды айтамыз. Мысалы, біз де сенің каналыңды ұрлаймыз. Ұрлайсыңдар ма? Что? Ну, конечно же, иә. Нифига себе. Бірақ та капуста емес шығарсыңдар. Қайдағы капуста? Оны бүкіл ұнатпайды ғой. А, түсіндім. Ладно, короче, не істейміз? Давайте үйге кірейік. Мысалы, мен білемін Әли қайда тұратынын. Үшінші қабатта. А, ладно, давай. Мен үшінші қабатта тұрамын. Ух ты, сендер менің видеоларымды көріпсіңдер. Иә, достар, мынау екі Алиста 21 к көп видеоларымды көріпті. Бірақ білмеймін, что-то странно. Вот, мынау менің қабатым, қош келдіңдер. Вот осындай не төсек, диван, ой. И давайте, қалай? Иә, күшті екен, бірақ та мынау диван какой-то жыртық. Ну, жыртық болғандықтан сондай диван болды. А то обновление болғанда нормальный диван болса ғой. Бұл қазір 2024 жылы. Иә. Ну, короче, мына жерде екі төсек, а біз үшеуміз ғой. Қалай жатамыз? Ә, қалай жатқаныңыз несі? Ей, сен не қойып жатсың? Ей, мен мында тоңазытқыш қоямын, мына жерде ас бөлме болады. Қайдағы ас бөлме? Ас бөлме болмайды мына жерде. Иә, бола берсін. Ты чё, дурак, что ли? Мынау тупой әлде қайдағы? Не, мына да ас бөлме бар төртінші қабатта. Сөз етті, соңымнан еріңдер. Давайте, келіңдер, давайте. Давайте, давайте. Эй, Алиста 21 к, қалма. Давай, давай, вот. Міне кухня. Да, ой. Алиста 21 к, сенде не жарнама ма? Иә, видео жарнама болып кетті. Что-то. Ладно, давайте, тамақ жеңдер. Давайте. Достар, мыналар мені ұрлай ма, білмеймін. Так, не жесем болады? Мен су ішем. Ал мен болсам, банан жеймін ба, білмеймін, короче, не істейтінімді. Е, ладно, кетіп қалдым. Е, қайда кеттің? Мына жерде не бар екен? А, вот туалет. О, мен мына жерде фридом мод қойғым келеді. Өйткені фридом мод, мынау өзі фридом мод болып тұр ғой. А, иә, мен фридом мод қоямын қазір. Ал мен болсам жатам. Или вот тұрайыншы. А то я устал уже. Охо. Достар, что-то келіп түсінбедім. Ой, тағы ма? Қазір көрейін. Достар, что-то мен түсінбедім. Да, блин. Да уж, достар. Я не понял. Почему мен олар менің видеоларымды көріп, ну, жарайсың да. Бірақ та не, ұрлай ма, білмеймін. Көреміз. Э, а че мұнда пианиноның дауысы шығып жатыр? Е, кім пианино ойнап жатыр, тоқтаңдар. А, бесінші қабатта сендер. Е, кетіп қалдыңдар. О, мынау қандай күшті пианино. Пра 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 пра. Е, е, сен не істеп, ой, ой, о, қандай күшті пианино. Вау, қатырасың. Ал мен болсам мына жерде динозавр қоямын. Ой, то есть динозавр емес, айдаһар қоямын. Осындай секретный айдаһар. Ух ты, достар, не істеп жатсыңдар? Мына ойнағаны, короче говоря, кім ойнайды? Мен білмеймін, короче, ну, өздерің білесіңдер. Ал мен болсам, балмұздақ ішеймін. Ну ладно, болды, жеп болдым. Все, мен кеттім. Пока. Қызық екен. Ал мен болсам мына жерде бір сурет салдым. Қара, мынау не? Қарбыз жеп жатыр. Қарбыз? Иә, қарбыз жеп жатыр. Сол себепті мен де кеткен сияқтымын. Ладно, пока, мен де кеттім. Қайда кеттің? Жоқ, тоқта, мен кеттім. Все, пока. Ой, достар. Что там мынау Алистан 21 к? Екеуі де Алистан 21 к. Бірақ та бүгін Жантас пен Нұртас осы ойын бөлме жоқ пока что. Ну, не понял. Қайда кетіп қалдың, ей? Сен не? Ой, түсіп кеттің ба? Ой! Ух ты. Ой. Жоғалып кетіпті ғой. Да уж, достар. Мен что-то түсінбедім. Почему мына жерде кто-то мені қайталай? Ал кто-то комментарийді жазып кетіңдер. Кто-то мені қайталай ма? Во, мындасың ба? Иә, мен мындамын. Короче, не. Мен білемін. Қара. Мысалы, мынау Нұртастың ұшатын көлігі. Ал мынау болса Жигули, бұл Жантастың ұнайтын сүйікті көлігі. Мынау ма? Жоқ, мен міне. Ну, мынау ғой. Иә, мынау Жантастың ұнайтын көлігі. О, Жантасқа қатты ұнайды. И вот. Ау, а, сендер мынау менің көлігімді білесіңдер ма? Әрине білеміз, бұл сенің көлігің. Ух ты, сендер бәрін білесіңдер ғой. Ладно, көлігіне мінуге бола ма? Сен ештеңе қылмайсың ба? Қылмаймын. Ну, жарайды, мін. Ладно, бара бер. Ал сен не істейсің? Мен болсам, бірдеңе. Ой, жарнама. Сен не істеп жатсың? Ойбай, ей, мен қуып кетті, қуып кетті. А, мен билеп жатырмын. Неге билеп жатсың? Не, сенде ақша көп па? Иә, мен баймын. Бірақ мен баймын. Ну, мен кішкене баймын. Ну, мен де баймын сенде, сен сияқты. Және мен де Аристан сияқтымын. Олар, мен келдім. Так, ау, машинам қайда? Машинам қайда? А, вот машинам. Нормально қойсай. Все, болды. А сен қайда кеттің? А, мен дүкеннің ішіне кірем. Не бар екен? Екінші қабатқа барайын. Мына жерде біреу отырған ба? Білмеймін, короче. Түсінбедім. Түсінбедім ба? Иә. А сен не істеп жатырсың? Мен болса, осындай бір шатыр істеп жатырмын ба? Короче, білмеймін. Но мен шатыр істеймін үстіне. А қалай біз мінеміз? Ну, білмеймін. Қалай білмейсің, кішкене? А, вот. Я, миым бар, конечно. Вот осылай мінеміз. А, все, все, все. Ну, мынау молодец екен, мынау күшті біледі екен. А, кстати, сен қайда кетіп қалдың, ей? Ей, қайда кеттің, қайда кеттің, қайда кеттің? Мен саған бір сұрақтар қояйын. Сен мен сияқтысың ба? Қазір көремін. Қайда кетіп қалдың, қайдасың? А, мен ба? Иә, қайдасың? Мен болса бесінші қабаттамын. Бесінші? Иә, мен бесінші қабаттамын. Так, мынау төртінші. Вот, қайдасың сен? Сен қайда кетіп қалдың? Қашып кеттім. А, вот. Мен саған бір сұрақтар қоямын. Тоқта, тоқта, тоқта. Мен саған бір сұрақтар қоямын. Дашт, қайда кетіп қалдың? Ё-моё, тоқта. Мен саған сұрақтар қоямын. Сен мен сияқтысың ба? Қазір көремін. Қайда кетіп қалдың, блядь? Вот. Ау, мен саған бір сұрақтар қоямын. Давай, қой. Сен Жантазия дегенді танисың ба? Әрине танимын. О, 11 жаста. Сендермен түсіреді арасында, и все. Ух ты. Иә, иә. Жақсы. А енді келесі сұрақ. Достар, қандай сұрақ қойсам болады екен? А, менің каналымда неше подписчик бар? А, сенің каналыңда где-то 13 000 подписчик бар. Где-то 13 500 ба, білмеймін. Солай сияқты, иә. Ух ты, дұрыс. Ну, күшті біледі екен. Ну, жарайсың. Ну, сен менің арнамды қарайтын екенсің. Так что мен арнаған кеттім енді. Қайдасың сен? Ау, қайдасың сен, Алистан 21 к? Мен ба? Ә, мен. Так, қайдасың? Мен бесінші қабатымда. Мен бесінші қабаттамын. Айтпақшы, сен капуста жейсің ба? Әрине, капуста жеймін. Ол енді ютубер емес қой. Дұрыс айтасың. Ол ютубер емес. И біз қазір оны салат из капусты дегенді жрать етеміз. Давай, босай. Нифига себе, достар. Екеуі де біледі, который мен істеймін, қайдан білемін. Вау, мынау ұнап тұр. Қайдасың? Мына жерде болды ғой капуста. Или как айтқан. Міне, осы жерде капуста. Давай, жейік па? Ну, давай, давай мен бірінші. А, вот, мына жерде салат, иә? Ну, конечно же, иә. Сол жерде салат. Қазір біз жейміз, и капуста өмірде болмайды. Давай. Мен жейін. Қазір. Ам, ам, ам. Қазір жейінші. Ам, ам, ам. Все, мен жедім. А, вот, мә, мен саған беремін. О, рахмет. Так, ам, ам, ам. О, все, жедім. Рахмет. Енді нан жейсің ба? Мынаны, ладно, не болды. Болды, енді бермеші ештеңе. Болды, болды. Сен не істеп? Мен мына жерге аққабақ қойғым келеді. Қайдағы аққабақ? Үйде қоймайды. Өй, сен қойып жатырсың, планда қойып жатырсың ба? Иә, еще осындай осыратын маймыл қоямын, который айқайлайды. Ай деп. Қалдырасың. Бірақ аққабаны неге мұнда қоясың? Ол тек қыста болады. Ну, жай, мен үшін қойғым келеді. Сосын мында мынаны қоямын. Ей, неге далада қояды ғой? Ну, маған пофиг. Қалай пофиг? Өзім білем. Все, септі баш. Жарайды. Достар, мен түсінбедім. Ана тағы Алиса 21 к какой-то не. Необычный, который үйде қойып жатыр бесінші қабатта. Мен түсінбедім. Так, ана Алиса 21 қайда кетіп қалды, а? Қашып кетті ма бір жаққа? Ну, вроде бы шықпады, е? Е, шықпады. О, мен сені байқадым. Опа! Вот, қара. Мен орта сияқты осындай нені жасадым. Мысалы, мына арбуз, который План Свис 15-та, ал мынау болса не, жейтін бір қоқай. Ой, күлкілі, иә. Ну иә, а мынау болса такой бір кәмпит па, білмеймін, короче. Ду қатырасың. Вот осылай сосын билейді. О, түсінді. Сен не істеп? Осылай салют істейміз. Бірақ та әлі мереке. А, кстати, бүгін Астана күні ғой. Давай. Или Астана күні болғандықтан, мен қазір 6 шілдеде түсіріп жатырмын. А мен попозже түсіремін. О, вот салют атамыз, неше түрлі күлкілі билейді. Түн, о, так. Ой, түн болып қалды, иә? Иә, түн болып қалды ғой. Что, сенде де түн ба? Иә. А сенде де түн ба? Әрине, менде де түн. Охо, мен не істесем, соны қайталайсыңдар ма? Давай, ұйықтайық. Айтпақшы, кім охранять етеді? Ну, мына жерде жантас жоқ қой, үшеуміз ұйықтай берейік. Давай мен. Жоқ, мен. Да қойыңдаршы, ұйықтай берейікші, мына жерде квадробиялар келмейтін сияқты. Есікті жабыңдар, давай, кеттік. Сен Израильді ұнатпайсың, ол говно. Иә, әрине, мен ұнатпаймын. Ух ты, мынау мен сияқты болып тұр ғой. Все, сағат 11 болды, давай ұйықтайық. Мен мына жерде барамын. И все. Так, все, вроде олар ұйықтап жатыр. Все, давай. Да уж, достар, мен түсінбедім. А почему олар мен сияқты болып тұр ма? Білмеймін. Так. Мен диванда жатамын. Диванда? Серьезно? Неге диванда жатасың? Все, теледидар сөндіремін. Давай ұйықтайық, все. Ұйықтаймыз. Так. О, вроде бы күн болды. Сендерде күн ба? Әрине, күн. Ей, чем туалетте пайда болды? 7 болды ма? Блин, слишком ерте тұрдым, ну ладно. Так, қайдасыңдар? Мен. А сен не, угадать ете алмайсың ба? Өзің, а? А, угадать ету керекпін ба? Иә. И ладно, болды. Давайте, айтпай ақ қояйықшы, давай далаға шығайықшы бүкіліміз. Давай, далаға шығыңдар. Давайте, давайте, шығыңдар. Қайдасыңдар өздерің? Үйдеміз. Үйдесіңдер ма? А, вот айтыңдар өздерің. А, сен мына жерде болдың ба? Иә. Ух ты, сендер. Соңында, сен қоймасың, мына жерде. Ой, ух ты, қатырасың. Ей, мен мына жерде көпір қоямын. А мен болсам өтемін. Да сендер не істеп? Мына жерде қалай не көпір болады? Вообще түсінбедім. Сосын, так, давайте көпірді басқа жаққа қояйықшы. Мысалы, мына жерге нормально. А то не жолға қойып жатсыздар. А мен болсам мына жерде ағаш отырғызамын. Вообще қайдасың, әлгі Алистан 21 к? Мен болсам, а, мен кетіп қалдым. Қайда кетіп қалдың? Сол жаққа. Сол жаққа? Иә. Ну, қазір. Точно знаешь. Давай, қазір. А, мен сенің артында, давай, артында қарашы. Сен мына жерде болдың ба? Иә, мен мына жерде болдым, короче говоря. А, понятно. А сен не қойып? Мен болсам мына жерде не істеп жатырмын, который көшіктерге, басқаларға еще. Ей, сен не қойдың? Ақ, ой, медуза ма? Ой, медуза емес деп. Қайдағы медуза? Сегіз аяқ неге қойдың? А, жай. Просто үшін маған тоже мынау. Ну, сегіз аяқ, ну, кішкене ұнайды, ну, все. Маған да кішкене ұнайды, сенде мет бар, білесің, иә? Әрине, сосын осындай граната бар, осындай. Ну, түсінбедім, короче говоря. Жарайды, пока. Келесің өзің. Да уж, достар, мен түсінбедім. А почему мына жерде Алистан 21 екі екеуі? Оны Израильға тастаймын. А, Израильға, хорош. Давай, Израильға лақтыр. Да, давай, давай. Лақтырасың ба қазір Израильға? Пу, все, Израильға кетті. Иә, қазір Израильға барады, и все, бах, Палестина жеңеді. Иә, мен де Израильді ұнатпаймын. Мен пока что мына жерде жұмыртқа бар қоямын. Сегіз аяқ, айдаһар. Да уж, достар, давайте боқтарды көрейік. Мен айтайыншы, мен айтайыншы, неше боқ болған, неше? 300. Серьезно? О, 300. Бір боқ қоя аламын ба? Қоя алмаймын. А, қоя аламын. Қатырасың. Иә, мен қатырамын. А, ой, мына листан 21 шығып кеттім. Бәлкім, тағы келетін шығар. А сен не істейсің, а? Не істейсің, қайда? Ой, ё-моё. А, Алистан 21 к. Сен, мен қандай буам, сен угадать ет. Пока что маған қарама. Ой, маған, ой, ой, менмін ғой, неге мен оның дауысын айтып жатырмын? Все, мен қандаймын, угадать етіп көрің, бірақ маған қарама. Сен, мен кішкентайсың. Сен угадать етіпсің ғой? Иә, мен везучиймін, бұл везучий, который бәрін мен білемін, и все. То есть это баршы, үйіне ремонттар жаса, и все. Әне, Алиштан 21 тағы келді. Все, бара бер, бара бер, мен көп бір, маған мешать етпе. Күшті көп бір, пока, болды, бара бер. Жарайды. Достар, мен түсінбедім, а почему олар мені қайталады? Мен қараңдар, Алиштан 21 осындай бірдеңе істеп жатыр. И ладно, база алмайықшы. Давайте нормальный размерде болайықшы. А, кстати, давайте мен гигант. Шошай ма, шошымай ма? Ой. Да блин. Да блин, мені қуып тұр. Ай, что, что ж такое? Нұртас. Ой, Нұртас. А, Нұртас, мына сервер жоқ қой. Неге Нұртас, Нұртас дей беремін, а? Түсінбедім. А, просто күн сайын сол бөлімде түсіреміз ғой. А бүгін Жантас пен Нұртас жоқ что-то. Или аз пайыз болды ма? Короче, білмеймін. Ну, мынау менен қайталайтын біреу ма? Білмеймін. Тас шығып кетті, короче. Ладно, достар, короче, қазір нормально больше. Қоштасайын ба? Әлі мына Алиста 21 к бармен. Әй, мына да шықты. Ладно, достар, короче, сендерге ұнады ма? Ой, там, блин, мені қуып тұрсыздар. Все нормально. Сендерге ұнады ма? Ұнаса, лайк, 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 лайк. Басып көрсет. Ұнады. Все, сендерге ұнады ма? Лайк басамыз, подписаться қазып отырма. Бәлкім, екінші бөлімін түсіремін, екінші партын. Екінші партын. И лайк басамыз, подписаться қазып отырма. Сау болыңдар. Ой, почему мен ішіне бастамаймын? Или солардың да кесірін, блин, не қойып кетті бар. Ладно, мен сохранить етейін, достар. И сау болыңдар. Все, пока.